Болашақта кім сияқты болатынын білмеймін осылардың бар ғой. Тұңғышым, болашақта кім сияқты боласың сен? Папа, мен Тоқаев сияқты президент болам. О, молодец тұңғышым, президент болу керек. Кенжетай, болашақта кім боласың сен? Ей, Алқаш, мен бар ғой, Өскенде ше? Өскемен болам. Өскемен? Жынды, қуып кетесің сен өйстіп бар ғой, Кенжетай. Ана қаршы ортаншын отырсын. Иә, көріп отырмын. Кейін ауыз сүгейін. Бір тупой адам сияқты болады болашақта, біліп тұрмын ғой. Папа, мен сіз сияқты болам. Папа, мен 7 майға сыйлық алдым ғой. Кейін ауызсың, конечно, сен сыйлық алмағанда кім алады сыйлықты? Ана 8 наурызда менің ақшамды ұрлап, мамаңның ақшасын ұрлап, классындағы бүкіл қызға айфон алып береді ғой. Не сыйлады саған? Машина сыйлады ғой маған. Кейін ауызсың, шын айтып тұрсың ба? Қыздарың машина сыйлады ма саған? Иә, машина сыйлады ғой. Мамаңа звондасыңдам, қыдырамыз машинаңмен. Мамам сыймайды ол машинаға. Мама сыймайды? Мамаң піл ма соншама сыймайтын? Сіз де сыймайсыз ғой машинаға. Мен де сыймайым ба? Кейін ауызсың, мамаң мен папаңдан машинаңды қызған сен. Еще мен де сыймаймын ол машинаға. Тоқташ, сен де сыймайсың ба ол машинаға? Иә, мен де сыймаймын ол машинаға. Қандай машина кейін ауызсың? Міне, папа, қыдырамыз ба? Бум-бум. Папа, біз ше кішкентай кезімізде қандай болдық? Тұңғышым ау, сен бар ғой, туыла салысымен кітап оқып кеттің ғой. Сен әлі күнге шейін оқымыстысың ғой, тұңғышым. Ей, Алқаш, мен кішкентай кезімде қандай болдым айтсай? Кенжетайым, сен туыла салысымен бар ғой, жүгіріп кеттің ғой кәдімгі. Велосипед айдадың ғой сен. Сен бар ғой, 6 айлығында бар ғой, атқа мініп шаптың ғой. Папа, мен кішкентай кезімде қандай болдым? Кең ауызсың сен. Кішкентай кезінде бар ғой, бұтың атышып, көтің бақ-бақ жүредің ғой. Еще бар ғой, сен 6 жасыңа дейін мамаң демдің ғой, білесің ба? Кең ауызсың шөңе сұрақ. Бақыт деген не өзі? Папа, бақыт деген ол папа мамасын сыйлау, мына бауырларын жақсы көру, отбасын құрметтеу емес па? Дұрыс айтасың, тұңғышым. Кенжетайым, бақыт деген не? Айтшы кәне. Алқаш, бақыт деген ше, қарныңды тойдырып алу ғой. Кенжетайым, бақыт деген сонда қарныңды тойдырып алу ма? Дұрыс айтасың, Кенжетайым. Бақыт деген қарныңды тойдырып алу. Кең ауыз, бақыт деген не өз? Папа, бақыт деген ол біздің көршінің аты ғой.